Панфилов ауданы Қоңырөлең ауылының жас аяқ топшылары аудан облыс көлемінде жоғары нәтиже көрсетуде. Өрендер аздаған жылдың ішінде біраз биікті бағындырған жас футболшылардың жетістіктері туралы келесі бейнематериалда. Қоңырөлең ауылында айналдырған 4-5 жылдың ішінде облыс көлеміндегі жарыстарда жүлденшілейтін дәрежедегі жас футболшылар пайда болды. Облыстық футболдан мамандандырылған спорт мектебіне қарайтын үйірменің өрендері балалар арасындағы түрлі сайыстардан құр қол қайтып көрген емес. Қуаныш Рахымжан жаттықтыратын жастар аудандық дәрежедегі турнирлерде үнемі үздікшілік қатарынан көрінуде. Тіпті кішкентай ғана ауылдың бірнеше баласы жасыл алаңдағы шеберліктерінің арқасында облыс құрама командасының қатарына да ілініпті. Өзіме ұнады осы спорт. 2019-дан бері ойнап келатырмыз, ашылғаннан бері. Осыны ұйымдастырған Нұрлан ағамызға рахмет айтамыз. Сосын ауылдың жанашыр ағаларына рахмет айтамыз. Енді көп деген жүлделер алып жатырық. Талдықорған, мысалы, Жаркенттерден, Сарыөзектен алдық. Бұлай бұйыртса енді облыстарды аламыз деген ойлап тұр. Қазақстанның сборынан өтіп, ауылымның даңқын шығарғым келеді. Сол. Мұндағы балалар футбол ғана емес, спорттың біраз түрінен үздік екен. Қоңырөлеңнің волейбол, баскетбол командалары мектеп лигасы сынды жарыстарда алдына жан салмайды. Мәселен, волейбол командасы аудан көлемінде 2 рет бас жүлдені еншілесе, баскетбол, футболды серік еткен өрендер облыс деңгейіндегі жарыстарда жасындай жарқылдап жүр. Бұл жетістіктердің бәріне ауылда бой көтерген спорт алаңы себеп болды дейді жергілікті тұрғындар. Осыдан бірнеше жыл бұрын орталығында заман талабына сай спорт алаңы салынып, тұрғындар игілігіне берілген еді. Бұл нысан қоңырөлеңдік азаматтардың ауызбірлігінің жемісі саналады. Себебі алаңның алғашқы кірпішінен бастап құрылысы толықтай ауыл тұрғындарының қаражатына салыныпты. Өзіміздің оқушымыз Алимов Нұрлан Берікұлы бастап осыны 2016 жылы бастаған, 2018 жылы бітіріп, ауылдың демеушілері бар, өзінің класстастары, сынып жетекшілері бар. Осы көп көмектесіп ауылдың бір ауылдың азаматтарының бірігімен және мына кәсіпорындардың ауылдың демеушілерінің арқасында осы спорт алаңын бітірді. Қазіргі деңгейде ол жерде жұмыс жүріп жатыр. Ең бірінші мақсатымыз оқушылардың дені саулығы насихаттау. Көптеген спортшыларымыз аудандық облыстық жарыстарға шығып чемпион болып жатыр. Ауылымыздың атын шығарып жатыр, ауданымыздың атын шығарып жатқан жайы бар. Осы артымызда неде 50-дей бала жұмыс жасайды. Жаттықтырушы бар Қуаныш. Қазіргі таңда жоғары деңгейде жұмыс жасалып жатыр ауылымызда. Қуаныш бастаған футбол үйірмесі мен өзге де спорт түрлерінің өрендері жаңа маусымға дайындықтарын пысықтауда. Себебі жаңа оқу жылымен бірге мектеп лигасы секілді сайыстар бастау алады. Қоңырөлеңнің жас атлеттері биылда өз шеберліктерін паш етуді көздеп отыр. Мұрат Мұқашұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан.